Бүгін 20 қыркүйек, жексенбі күні. Мен бірнеше күндері бойы есеп жазбадым. Қателеспесем 21 қыркүйектен бастап соның орнын толтырайын. Жалпы қыркүйек айы жақсы өтіп жатыр, керемет өтіп жатыр. Мен қыркүйек айының осылай өтіп жатқанына өте ризамын. Және де осындай өмір, осындай оқиғалар әрбір адамның өмірінде болса екен деп тілеймін. Себебі барлық адамдар жақсы өмірге, жақсы бір өмірлік сабақтарға, өмірлік жағдайларға лайықты. Және барлығында өмірге осындай керемет болсын. Қысқасы, қыркүйек айы жалпы осы жыл сияқты керемет өтіп жатыр. Күнделікті бір жаңа әсерлер, жаңа ойлар, жаңа сабақтар, жаңа қорытындылар келіп жатыр. Мен оған өте ризамын. Және менің айтқым келетіні, бұрыннан ақ байқағанмын, жалпы адамның жеген асы күнделікті тұтынатын бір өнімдері, оның ойлауына, және де былай айтсам, Құдаймен қарым-қатынасына, Құдайдан жалпы бізге көрінбейтін бір өзге әлемнен деп айтайыншы, алатын бір ақпараттарына, білімдеріне қатты әсер етеді. Жалпы ойлау жүйесіне, ойлау стратегиясына әсер етеді деп ойлаймын. Сондықтан да тамақты, асты барынша осылай таңдап, талғап, зиянды емес, пайдалы деп бөліп тұтынған дұрыс деп ойлаймын. Бұл бірінші. Екіншісі, ол енді өздеріңде білесіңдер деп ойлаймын, бірақ та білгенмен бұны көп адамдар елемейді. Сенің ішкі көңіл күйің, ішкі әсерлерің, сенің өміріңде болып жатқан оқиғаларға әсер етеді. Ондай жағдайларға көзім жетіп жүр. Жалпы сенің ішкі жан дүниеңнің ауа райы, сенің сыртқы әлемнің жағдайларына белгілі бір әсер бар деп білемін. Және де сен сабырлық сақтап, саған бір жаман болып көрінуі мүмкін бір жағдайлардан бір түйіршік, бір жақсылық іздеп тауып, бір жақсылыққа айналдырып жіберіп, бір жақсы нәрсе сияқты қабылдап жіберуің, бұл өміріңнің келесі ағымдарына өте тамаша әсер етеді деп ойлаймын. Қысқасы, бұл кеңестер саған пайда әкелуі мүмкін. Әкеліп жатса мен қуанамын. Жалпы мен барлық адамдардың бақытты болғанын қалаймын. Негізі іштей, сыртқа көрсетпеуім де мүмкін, бірақ та бәрібір. Енді өмір ол ойын сияқты. Себебі ойынды құрастырған бір жаратушы бар деп айтсам болады. Және ол қаласа бұл ойын бітуі мүмкін, ойынның ережелері өзгеруі мүмкін. Осындай бір көзқараспен қарайтын болсақ, бұл өмір ауыспалы. Және де сенің ішкі көңіл күйің, ішкі әсерлерің, қабылдауың бұл ойынның ережелеріне белгілі бір әсерін береді деп ойлаймын. Қысқасы, соңғы күндер әдеттегідей керемет өтті. Мен әрине іштей ризамын, іштей рахмет айтамын. Және де барлық адамдарда барлығы осындай жақсы болсын деп тілеймін. Және қолымнан келгенше осы адамдарда барлығы жақсы болуына әрекет етіп жатырмын деп ойлаймын. Және де сендер де осындай адамдардың бақытына ұмтылыңдар. Сол кезде өздеріңде бақыт таба аласыңдар деп ойлаймын. Осымен аяқтайын.